Кыргызстан президенті Сооронбай Жээнбековдун үстүнөн элдеги эпидемиологиялык акыбалды жаксарта алмат деп Раушан Айткулова есимди азамат бас прокуратурага шагым түшүрүптү. Азырга дейин Кыргызстанда 12 000 адам коронавирус жуктурып 160 адам кайтыш болгон. Раушан Айткулова әлеуметтік желіде Қырғызстан президентін жауапкершілікке тарту керектігін айтып петицияға қол жинап жатыр. Қазіргі кезде оған 2,5 мың азамат қол қойған. Ал Қырғызстан президентінің әкімшілігі әзірге Айткулованың арызына пікір білдірмеді. Бас прокуратура арызды ресми тіркеген.